Американың мемлекеттік істер бас хатшысының көмекшісі Алис Уэллс және Қазақстандағы атажұрт еріктілері туралы атышулы мақала Қытай Компартиясының атышулы веб-сайты Тутяуда бүгін 14 қаңтар күні таңғы сағат 8-де жарияланды. Тутяу, қазақша аударғанда бас мақала. Яғни қоғамдағы ең өзекті тақырыптарды көтеруіменен Қытай Компартиясының ең өзекті пікірлерін білдіретін веб-сайт ретінде аса танымал медиа. Бұл Тутяу қазақ халқына бейтаныс емес. Осыдан 3,5 жыл бұрын менің аудармамменен Балқашқа дейінгі жер Қытайдың жері еді. Шарроссия кезінде ресейлер оны Қытайдан тартып алған. Қытайдың Чин династиясы Ресей империясы менен ымыраға келіп, Чин империясы, Чин династиясы және Ресей іле келісімі, Чин империясы және Ресей Тарбағатай келісімі дейтін келісімдердің нәтижесінде біз Балқашқа дейінгі жерімізден айырылып қалған болатынбыз дейтін атышулы видеоролик осы Тутяу веб-сайтында жарияланған болатын. Бұл алғашқы осы видеороликті Қытай тілінен қазақ тіліне аударып, және оны толық емес бір журналистке телефонда ауызша тікелей аударып, негізгі мағынасын түсіндіріп, және оны кәсіби деңгейде аударып жариялау керек екендігін айтқан аудио жазбам сол күйі әлеуметтік желіге тарап кеткен болатын. Оны миллиондаған адам көргенін баршаңыз білесіздер. Сол атышулы Тутяу бүгін 2020 жылдың 14 қаңтарында атажұрт еріктілері туралы тағда өсек мақаласын жариялапты. Біз сіздерге сол мақаланың түп нұсқасын оқып беріп, және онымен қатар сіздерге аталмыш веб-сайттағы атажұрт еріктілері туралы мақаламенен Американың мемлекеттік істер бас хатшысы Алис Уэллс туралы өсекті және саяси сараптаманы сіздерге ұсынамыз. Қытай билігі атажұрт еріктілері деп аталатын не бары 10 шақты негізгі мүшеден құралған. Бүкіл Қазақстанда мыңдаған қолдаушылары бар, 10 мыңдаған ілесушілер бар осындай ұйымнан бір қызыл империяның дірілдеп қорқып қалтырап отырған масқарасын сіздерге паш еткіміз келеді. Аталмыш мақала Қытай тілінде былай. Мейго жули гоу чин фан вен жуңя, ту чу мейго жуңя жыңсы тяу жың жуңяу дұңшаң деп аталады. Мақала осыдан 12 сағат бұрын жарияланған, қазір түскі сағат 13:42. Сонда бұларыңыз 12 сағатты алып тастасаңыз, түнгі сағат 1 мөлшерінде жарияланды. Мақаланың авторы Цылу Гуанчаджа, яғни жібек жолын бақылаушы деп аталады. Мақала оригинал түп нұсқа деп ескертіпті. Мақаланы басынан оқиық. Американың мемлекеттік істер бас хатшысының көмекшісінің Орта Азияға сапары Американың Орта Азияға бағыттаған саясатында үлкен өзгеріс болатындығын білдіреді дейді. Міне бұл бәріміз білетін Американың Орта Азия саясатындағы үлкен өзгеріс туралы қытайлардың өзі әлден зарлап жаза бастады. Қытайлар Орта Азияны өздерінің Орта Азиясы сезінеді. Сондықтан да 1995 жылы Шанхай қаласында Шанхай ынтымақтастығы ұйымы деп Орта Азиядағы терроризм, ланкестік сепаратизмге қарсы тұрамыз деп өздерінің түркі тілді бауырлары болған ұйғырларды жаныштау мақсатында және шетелге қашқан ұйғырларды тұтқындап кері қайтарып алып келу мақсатында Орта Азиядағы қазақ, өзбек, қырғыз, тәжіктерді Шанхайда сол ұйымға мүше қылып тыңған болатын. Енді сол ұйымның бұл күнде Орта Азияның 5 елі қосылған Америка дейтін жоба аясында іргесі сөгіле бастағанын қытайлардың исшіл тұмсығы сезсе керек. Себебі С5+1
жобасы Орта Азия елдерінің Америкамен болған қарым-қатынасын Шанхай ынтымақтастығы ұйымына қарсы бағытта жүргізетін бір белгі болып, соңғы кезде жанданып келе жатқан. Ендеше мақаланы баспа-бас аударайық. 由于中东局势陷入危机，美国国务卿迈克尔·蓬佩奥推迟了原定于 2020 年 1月 3日 至 7日 对哈萨克斯坦、乌兹别克斯坦的访问，但是负责中亚和南亚事务的助理国务卿爱丽丝·维尔斯却于 1月 7日 至 9日 如期访问了塔吉克斯坦里的。我打是个斯大哥。 жағдай өте қауіпті бола бастағандықтан Американың мемлекеттік істер бас хатшысы Майк Помпеоның 2020 жылдың 3 қаңтарынан 7 қаңтарына дейін Қазақстан Өзбекстанға жоспарланған сапары кешіктірілді. Бірақ Американың Орта Азия және Оңтүстік Азия істеріне жауапты бас хатшының көмекшісі Алис Уэльс қаңтардың 7-ші және 9-ші күндері Тәжікстанды жоспардағыдай қайтадан жоспардағыдай сапарын бастады деп басталады. Мақаланың кіші темасы: Уэльсі фаңын жұңяды Нирунгі Муди. Уэльстің Орта Азия сапарының мазмұны және мақсаты. Сіз әйлісі Уэльсі фаңын жұңя жуя уэрау Афған жүшіғы Мейгі жұңя жыңсы тяужың жанкай итую ләңден дейді. Бұ жолға Алис Уэльстің Орта Азия сапары негізінен Ауғанстандағы жағдайлар және Американың Орта Азия саясатындағы өзгерістер туралы болмақшы. Мазмұны екеу дейді. Біріншісі, Иші тәнтау Мейгошан Афуған Юнсон жүнші ұзы, шыншы зай жұңя дейчі бұжу жүнші жичу шышыды күніңшін. Біріншісі, Американың Ауғанстанға әскери керек жарақты тасу мәселесі. Екіншісі, Орта Азияда Американың әскери негізгі құрылғыларын орнату мәселесі дейді. Яғни әскери база орнату мәселелерінің мүмкіндіктерін талқылайды дейді. Жүчін Хуашыңдон жыңзай мұчу, зай Узбекистан лин тушан жәнлилігі юңжушінді бүйе пішін жұңшін, ижі жан ли хай янды хойын жән қайзауы мейджін жүнші шышырды мұбел. Қабарларға негізделгенде Вашингтон Өзбекстанда мәңгілік солтүстік Атлант шарт ұйымының, яғни НАТО-ның тәрбиелі орталығын ашқысы келеді. Немесе Каспи теңізі маңындағы керек жарақтарды тасымалдайтын бекетті әскери база қылып құрып шығу мақсатына жетпекші дейді. Екіншісі, Ашы Шөмбу Мейгойы Таджикистан Хызо Таджи Кумбужуи. Екіншісі, Америка Таджикистанмен одақтасып, терроризмге қарсы күреспекші дейді. Уэрсі Чыңрын Чидуан Фынзызай Таджикистан бенже жиже дүй дичу анчуан гучун енчун вейше, бин шуанбу боқан ляңи миюан, юңи жачан Таджикистан ю Афуған бенжин дичу ді фанвей дейді. Уэльс Таджикистан шегарасы аумағында ланкестердің шоғырлана бастағандығын мойындады. Және бұл осы аталмыш өңірдің қауіпсіздігіне өте үлкен қауіп төндіріп тұрғандығын айтты дейді. Және осы мәселеге байланысты 200 миллион ақш долларын босатып, Тәжікстан менен Ауғанстан шекарасындағы қауіпсіздық мәселелерін дамытпақшы дейді. Одан ары қарай сурет жарияланған білесіздер. Енді жұңя қожады тайду дейді. Орта Азия елдерінің көзқарасы дейді. Дәл осы жерінде атажұрт еріктілері туралы айтады. Толық текст оқып берейік. Джингуан Айлисы Уэрсы Бингфей Джиджи Уминг Джиби Тацың Ишу Төйдің Чыңли Шуминг Жаужуды Фей Жыңфу Зужы Ата Жұрт Еріктілері Ивей Зуго Джиянжы Джуанмін Сонши Зай Жуңя Дичуді Фанхуа Шуэнчуан Ходың дейді. Бұл жерде тіке аударайық. Алис Уэльс ол жаңағы ешқандай ататағы жоқ адам емес. Ол кезінде атышулы дейді. Тіке аударған кезде сасық атағы жер әлемді шарпыған ата жұрт еріктілері аударған кезде
деп оны қытайша аудармасын айтқан, түпнұсқа атажұрт еріктілер деп оны тағы қытайшаға аударған. Атажұрт еріктілер дейтін үкіметтік емес ұйымды құруға қатысқан дейді. Және ол Орта Азия елдеріндегі Қытайға қарсы үгіт насихат жұмыстарыменен айналысқан дейді. Ал енді қарай көріңіз. Сонда біздің мына Атажұрт еріктілер дейтін ұйымды мына біз өзіміз танымайтын жаңағы Алис Велис құрды деп мына қытайлар анау Пекинде жатып ап бір жерлермен балашып жатыр атаған әлеттер. Ал ары қарай аударайық. Енді мынаны тіке бір жаңа қайта бір аударып берейік. Алис Велис ол жаңағы сайда саны құмда ізі жоқ адам емес дейді. Ол бір кезде сасық атағы жер әлемді шарпыған Атажұрт еріктілері дейтін ұйымды құрғызды. Және Орта Азияда Қытайға қарсы үгіт насихатпен айналысты дейді. Міне біздің Атажұрт еріктілері Қытайдың анау мемлекетінің ең маңызды нөмір бірінші веб-сайтында қытайлардың өзін өстіп шошытып отыр екен. Ал қазақтар мақтана беріңдер. Екінші сөйлемін оқиық. Дән зә шыжи мейго жұң я жың сұды хүшін өнте шан ташы ляңжи шәнрен еуше бүгі дейді. Әрине, Американың Орта Азия саясатындағы өзекті мәселедер турасында оның дәрежесі жетіңкіремейді дейді. Яғни оның мансабы жетіңкіремейді дейді. Еңуе пың пияу менің тауфан өарсы сысы жұң я жың шыңды шыжы шың чынго еушен дейді. Себебі Пампио Орта Азияға келмегендіктен Велістің осы жол Орта Азия сапарында нақтылы нәтиже шектеулі болуы мүмкін. Жышау бияу мен жанкан жоңыя қожат үй өрсіді және қы шытан фей шан жиншін дейді. Кем дегенде Орта Азия елдері осы жолғы Велістің Орта Азия сапарындағы ортаға тастаған ойлары менен оның жаңағы шытан дегенді қазақша аударсақ былайша айтқан кезде тамыр басып көруіне, яғни жаңағы аужайды барлап көруіне өте сақтықпен қарайды дейді. Яғни біздің Орта Азия елдерінің Америка туралы сақтығында жазған. Ол осы жуанжа Ниджита Мыңдықыви Чежіңуи Чижіңуи жы Хасакистан қы Узбекистан файын жиуи көжі. Ар Джиаржистан минжон дүйсі файын чанле, зәйі мийі чонту бау фағу, шыжа уаңлы шон сенчі, жүші чензуғтың Атан Баевуды лаңчау, жүңі та Гуанбе Манасы Джичан мийжін жидіші ұби еңмінді жөдің дейді. Бұл жерде олар өздеріні жақтас, орыстардың бір, енді мұна орыстың атын қытайлар Ниджита Мыңдықович депті. Біздің де орысшамыз шақ деді, енді аударып көрейік. Ниджита дегені Никита болуы мүмкін. Мыңдықович деген Мендікович па бірден кенді. Ар түсіне бересіздер. Енді сол орыстың жаңағы маманның сөзін беріпті қытайлар. Бүгінгі дейін Қазақстан мен Өзбекстанның реакциясы өте сақтық деңгейде болды. Ал Қырғызстанның халқының бұған деген реакциясы өте қызу болды. Олар Американың әсіресе Америка мен Иранның қайшылығының асқынуына байланысты әлеуметтік желіде Қырғыздың алдыңғы президент Атамбаевты қолдау толқыны туды. Себебі Қырғыз халқы Атамбаевтың Манас әуежайындағы Америка базасын жауып тастауын өте керемет шешімде бағалады деп ана жақта орыс өзінің ойын таңа кетіпті. Одан кейін тағы бір сурет кеткен жаңағы Алис Велистің Өзбекстан өкілдеріменен сұхбаттасып отырған суреті берілген. Одан кейін оның алдындағы суретті айтайық. Алис Велистің жаңа Тәжікстан өкілдерімен сұхбаты суреті берілген. Енді бұл мақаланың жалғасы. Мейго Джуңяджың Сықай бенді Бейджің үйчүші. Американың Орта Азия саясатының өзгерісі және артқы көрінісі және болашақ бағдары дейді. Зай жұңдың шудау жия шы мейго үй лингжинді дейчі шынжау хубе жичан шенвей юве жұңяу сон тұлаңпу павяу жаңхуа біндүй иланг шышы шынды жысай иғау мейі жинжан жүші лүйе ю хуанғы дән мейго бұды бұ кәші үндүй бейе сон илакы ғы шүйліа чышуды өнті дән илакы иғой тұңғы жүйе иху Шибанья ғы Словения ижін шылилы бұпын тұчендүй Латвия ғы Айшания жұмбейзай жедау илакы жүңші тұңжы ғы жан жүндүй сон ғайго ғанчуан чышу
Орта шығысты қақпайға ұшырағаннан кейін Америка жақын өңірлерде өздерінің артқы әскери әуежай базаларын сақтап қалу оларға өте маңызды сезілсе керек дейді қытайлар. Тіке аударайық. Трамптың соңғы сөйлеген сөзінен кейін және Иранға жаңадан санкция шектеулер басталғаннан кейін Америка-Иран қатынасы шамалы ғана баяулағандай болғанымен Америка НАТО-ның Ирактан және Сириядан әскерін шегіндіру мәселесіне тап келеді. Ирактың парламенті шешім қабылдаған соң Испания және Словения Ирактан бір бөлім әскерлерін шегіндірді. Ал Латвия мен Эстония Ирак билігі ресми мәлімдеме бергеннен кейін ол мемлекеттен әскерін шегіндірмекші. Вы инди Афган жүйесі бойынша Мигос шуя зай жоңяды чеченли шинде күнгін жүйеді. Ауғанстандағы әскери өзгерістерден кейін Америка Орта Азияда жаңа әуе әскери базаларын құруға мұқтаж болып отыр дейді. Бұйы бұды шүлі Афганху ұйы Бағламу Кабо арқы қыл атыды мейджін жиді жаң Қынжа фузо жиші үй Талибан Қытан чынгүң е бұның ванчен бауджың жиді шышыды анчен әрче мүйгі қай шүйе бауджың жұңя қы ли қай ючи күңін лұсенді анчен мүйгі жаудың ұлысы шен оғжу шучиді BC2 号项目，那就要保证中亚天然气能够绕过俄罗斯的成功输往盟国。况且，美国也不想看着一直推动的塔皮项目半途而废的。енді бұнан аударсақ өте ұзағырақ, енді тіке айтайық. Ауғанстандағы Американың базалары жаңағы талиптердің сұрапыл соққыларынан сақтану үшін кем дегенде ол жердегі негізгі құрылғыларының макроструктураларының амандығы үшін Америка Орта Азияда және Каспий теңізі бойындағы газ бен қамдайтын, газ жеткізетін өңірлердегі амандықты сақтауға мүдделі. Америка Ресейден Еуропаға баратын газ құбыр жобасын тоқтатқаннан кейін әрине ол Орта Азиядан өзінің одақтастарына баратын газ құбырының амандығын сақтауға мүдделі дейді. Білесіздер, Ресей әр жылы қыста Еуропаны газдан қысы бой байлатады. Сондықтан Еуропа елдері кейде Ресейге мәлім деңгейде мүттелі және бағынышты боп тұрады. Көп жағдайда Ресейге қатты келе алмайды Америка сияқты. Себебі Американың мұхиттың ар жағында Ресеймен қарым-қатынасы жоқ. Жер шарында Ресей дейтін ел болмаса да Америка жүре береді. Бірақ Еуропа Ресейдің газына тәуелді. Ал Орта Азияның газы шетелге берілмейді. Жалғыз алармана Қытай болып тұр. Оның өзде Орта Азияның газын жаңағы сутегін, яғни жаңағы былайша айтқанда сутегін алып отырғанын білесіздер. Енді мына жерде ары қарай мақаланы тағы жалғастырайық. 无论从地缘政治形势还是现实代价来看，中亚似乎都是一个不错的选择。选择的，阿联达乌达雷，每日约都个永古勒塞亚西，巴格巴格达丹给尼米西，我能个亚勒姆德个纳克勒昆纳，卡拉塔伊萨克达，乌达西亚，美国是个特别，像个，独特，汤道沃尔卡马什，在美国看来，中亚地区更容易操纵。Американың назарында Орта Азия өте оңай меңгеруге қолайлы. Және оған жаңағы кететін өзіндік шығын өте кішкене. Бұл әрине Трамптың осығанға дейінгі армандарымен, ойларымен қабысады дейді. Яғни Орта Азия біріншісі Американың меңгеруіне ыңғайлы дейді. Екіншісі оған кететін жаңағы өзіндік құн, яғни шығын аз деп отыр. Бұл енді Қытайдың өзінше сараптамасы, білесіздер, айтып отырмын. Ары қарай мына жерде тағы бір сурет беріпті. Джорджистан Куамби Манас жиди дейді. Жаңа Қырғызстан Манас, Американың Манас әуежайындағы базасын жапты дейді, тарихи сурет деп қойыпты. Жиди Чуңя Гожасу
国家有所求，美国在重要国家谈合作方面态度明显软化了很多，放下了颜色革命的激进手段，搁置了民主改造一贯想法，甚至对长挂嘴边的自由、人权、腐败等问题的批评也有所软化的。енді мені жерді біздегі кісілерге тың ақпарат деуге болады. Ортазия елдеріне қажеттілігі түсіп отырғандықтан, Американың Ортазия елдерменен келіссөз жүргізу барысында Американың позициясы өте көп деңгейде жұмсарды дейді. Олар түрлі түсті төңкөріс деген жаңағы өте әсіре бағыттағы тәсілдерін тастап, тіпті демократиялық өзгеріс дейтін өздерінің ойларында орта жолда тастай салу мүмкін. Тіпті үнем ауыздарынан түспейтін еркіндік, адамды құқық және коррупция мәселелері сынды пікірлерінде де Америка Орта Азияға жұмсара түсуі мүмкін дейді. Чуя думу де, хайшы бұшан жынау чуңя шау хобан, ифан мей дыдхан. Себебі дейді, негізгі мақсаты дейді, мына сайт айтады. Негізгі мақсаты, олар Орта Азиядағы өздерінің кішкентай жолдастарын ренжітіп, ызаландырып алудан сақтанады. Себебі ызаландырып алса, ары қарай келіссөзде болмайды дейді. Фан Вэн Чи Чен, улын шы гуан фан тунгау, хай шы чи жы цай фан, уяр сы ду мэйу ти жи чуңя гуо жа гуо ни чэн сы вэн ти, жы зай и ваң фэй чан шау жан дейді. Мейлі, мемлекеттік ресми мәлімдемелер немесе журналистердің сұхбаты кезінде, Уэльс, Орта Азия елдерінің ішкі саясат мәселесін тіпті ауызға сирек алды дейді. Бұл бұдан бұрын тым аз кездесіп еді деп жазады. Ал мақаланың соңы желін дейді, яғни сарап қортында. Желін, сұң Уэльс де Фан Вэн Чжоң, омен кэй каншу мэйго чуңя чэнсэ тяожэн бянхуада ишие. Не дейді ма, дөәннейхі чүйші деймі, мне ерогіліп танымайды екем, е, айыпқа бір маңдар. Дән шенже дөән тан шы жүшінді бенхуақы енді хай өйші қозау, Бейжен мүченді шаңфа хай жүші тіңліу зай мейгоді ишан чинген, шайбу пэңпияу фан вэн чуңя, мейго гунбу, Xin de zhongya zhanlie cai shi zhi de guanzhu de jie dian. Dangran, zhongyao de wenti shi e luo si ru he fan zhi. Mei guo jun shi li liang yao zai si jin zhu zhongya, kong pa e luo si cai shi zui nan guo de na yi guan di de. En bu jerde bular orys ortaga algan, endi audarayk. Al Kitaylardin makalasin jalgasin audarayk. Bu jerde bular jangagi orys ortaga ala qoyipti. Өлістің Ортазия сапарына барысында біз Американың Ортазия саясатындағы үлкен өзгерісі туралы жібіші және бағыт-бағдар туралы деректер алалдық дейді. Бірақ дәл қазір нақтылы іс-әрекеттердің өзгерісі менен оған қатысты болжамдар айтуға әлі ерте, себебі бұл әлі де Американың Орта Азия туралы тек бір өзінің ғана арманы мен ой тілегі деңгейінде қалды дейді. Яғни бұл жерде Америка Орта Азиямен одақтаспақшы, бірақ Орта Азия оны қалай шешеді әлі белгісіз деп Қытайлар өз ойын айтып жатыр екен. Екінші бір қадамда дейді, Помпеоның Орта Азия сапары, Американың Орта Азия туралы өзінің стратегиясын жариялауы бұл әрине ең маңызды көңіл бөлуге тиісті түйіндер дейді. Яғни мәселенің бәрін Помпео шешеді, және Помпео Орта Азияға қандай, Америка Орта Азияға қандай саясатты жарияласа сол маңызды деп отыр, Қытайдың өзі айтып отыр. Даңжан, чуңяуды мүнтиші, ұлысы рухы фәнжі дейді. Әрине дейді, ең маңызды мәселе, бұған Ресей қалай қарсы тұрмақ. Американың әскери күшінің Орта Азияға тағы да кірмек болуына, кірмек болса дейді, Американың әскери күші Орта Азияға тағы да кірмек болса дейді, әрине ең қиын өткел Ресей болмақшы деп Қытекен жазып қойыпты. Енді Қытайдың ойынша Ресей Америкаға қарсы тұрады, өздері бір шетте Орта Азияны жәркемдей бермекші екен. Жәбәуірлер, бұл мынау жаңағы Қытайлардың атақты Тоутяу дейтін сайтында, веб-сайтында 2020 жылдың 14-ші
қаңтарында, қателесіп отырмын, 14-ші қаңтарында жарияланған сұмдық мақаласы. Бұны сіздерге жаңағы баспа-бас оқып аударып бердік. Білесіздер, оны жаңа жазбаша әдемілеп, жазып, әрлеп отырмадық. Бізде оған мүлде уақытта жоқ, жазатын кісілер болса, міне мақаланы бір сөйлем бір сөйлемнен оқып аударып бердік. Ары қарай енді саяси сарапшылар, мақала жазғыштар жаза жатар. Яғни Орта Азияның Америка саясатында, әсіресе Американың Оңтүстік Азия, Ауғанстан саясатындағы маңызы туралы қытайлардың өзі шоши бастаған. Және Қытайдың ең үлкен нөмір бірінші веб-сайтында Атажұрт еріктілері туралы жазыпты. Бұл да нәтиже. Әрине, қытайлар Атажұрт айналайын жақсы едің деп, жаңағы айналайын деп маңдайынан ескейін демейді ғой. Білесіздер, Қазақстандағы қытайшылдарын қаптатып, өзінің жаңағы ашық және жасырын барлық күштерін аттанысқа келтіріп, қалың жаңағы Қытай диаспорасы дейтін ұйымдарын іске қосып, бүкіл зиялысын Қытайға сатылған, немесе Қытай тарапынан бопсаланған, кезінде Қытайда кітабын шығарған, жүргешін өткізіп миллиондап ақша алған, таможнадан ол миллион ақшасын өткізерде тағы бір рет бопсаланып, қылмыстық іс қозғалып, одан тағы да сол Қытайдың шексіз мейірімменен жаңағы ендігәрі Қытайға қарсы іштен айтпайтындай болып, келісімге келіп, масқара болған адамдар арқылы Атажұрт еріктілерін жаптырмақшы болды. Білесіздер, сөйтіп Атажұрт еріктілерінің Серікжан Біләшұлын жаңағы не істегенін бәрлеріңіз білесіздер. Сөйтіп Атажұрт еріктілерін аты бар заты жоқ ұйымға айналдыру үшін оны екі мәрте бөлшек дегендігін білесіздер. Бұның барлығы Қытайдың тіке саясат екенін білесіздер. Мына Қытайдың ірі саясатында мына соңғы кезде аты бар заты жоқ анда-санда бір құдай деп қоятын, мәу деп қоятын бір аталмыш ұйымдар және аталмыш төрағалар туралы біздің қолымызға сұмдық ақпараттар түсіп отыр. Ол ақпараттарды жуырда жариялаймыз. Себебі біздің мақсатымыз Қытайдан қорлық көрген қазақтардың мәселесін әлемдік қауымдастыққа жеткізу. Бірақ сол қатарда үлкен мақсатпен кетіп бара жатып, Қытайдың күшіктерін, Қытайдың итаршыларын жаңағы бүйірден бір-екі теуіп кетуден біз ешқашан ерінбейміз. Әрине, ол күшіктер қыңсылап жолдың шетінде қала береді, біз үлкен жұмысымызды жалғастыра береміз. Бірақ халық бір нәрсені түсінсін. Әлеуметтік желіде соңғы кездегі сұрапыл шабуылдың күшеюі, міне Орта Азияға Қытай, Орыс, Американың таласы. Ал Қытайдың Орта Азияға дендебенуі Қазақстандағы Қытай мәселесінің туылуы. Яғни өткендегі Қытай заңсыз жұмысшыларменен қазақ жігіттерінің төбелесі, Қытайдың Орта Азияға экономикалық, идеологиялық экспансиясы, Қазақстанда қазақ халқының Қытайда қорлық көріп жатқан өзінің қазақтарына деген тілектестігі, жанашырлық сезімі, Қытайдың озбыр саясатына деген кегіменен ашу ызасы, бұның барлығы қытайларды ойландыруға тиіс. Егер біздің зиялы қауымдар бір тұтас болғанда, біздің тұтас журналистеріміз Қытайдың ақшасына сатылмағанда, біздің аталмыш қаламкеш зиялылар дәл осы сәтте Қытайға делегат болып, сапармен барып, Қытайдың бақа шайынын жеп, Қытайды мақтап, Қытайдың дамыған экономикасына аузының суы құрып, түк көрмеген сорлы жарлы жақпайдың тұқымы күстабанның баласы екендігін дәлелдеп қоймағанда, Қытайда бәрі жақсы, бәрі дұрыс деп солар мақтамағанда, біз сол Қытайда қорлық көріп жатқан өзіміздің қарагөз қазақтарымыздың мәселесін тұтас қазақ болып көтергенде, Қытай сол жерде қазаққа тиісе алмас деді, Орта Азияға келіп, әсіресе Қазақстанға келіп экспансиясын жасамас та еді. Ойланайық қазақтар. Сау болыңыздар. Құрметпен Атажұрт еріктілерінің шофері, еден жуушысы Серікжан Біләшұлы, 2020 жылдың 14-ші қаңтары.